Компаниямыздың атынан және мен, Талғат Сақан, өзімнің атымнан әкеме арналған тағы да сыйым бар еді, соны табыстауға рұқсат етіңіздер. Осы тойдың барлығы негізі осы әке шешемізге көз тірісінде бар кезде жанымызда сол кісілерді құрметтеу мақсатында жасалып жатқан той. Сондықтан да қабыл алыңыздар. Әкешім, анашым, лед экранға қарасаңыздар. Ал. Ассалаумағалейкум, қазақ елім! Міне, бүгін тағы да бір қуаныш бізде. Осыдан бір жыл бұрын әкеме Toyota Land Cruiser 300 көлігін сыйлаған болатынмын. Сол кезде айтқам, мені кезінде Запорожье сатып, Семейге оқуға апарған, түсірген үшін астында көлігін сатып, табыс тауып жүрген. Сол кезде өзіме мақсат қойғам, әкеме жыл сайын қандай жақсы көліктер шығады, соны алып беріп тұрам деп. Сол арман мақсатым орындалып, міне, тағы да Toyota Land Cruiser 300 көлігін, 2022 жылғы, бірақ толық комплектацияда әкеме алып беріп жатырмын. Енді келесі жылға тағы да мақсат қойып өтіп кетейін осы жерде, өйткені видеода айтып, барлығын орындауға келесі жылға да мақсат қоямын. Міне, три семерки, әке, Абай ауданы болған, білесіздер, 18 регион. Осы номерді алып қойдым арнайы, келесі жылы Lexus LX 600 автокөлігін әкеме алып беруге және де осы көлікті анама беруге мақсат қойып отырмын. Әке, сен асқар тауым, еңселісің, қадір мен қасиеттің өлшемісің. Алатаудай басыңды аласарпай, адам болып келемін. Бұл бір жыл бұрынғы видео еді. Бір жылдан кейін сөзінде тұрып, Талғат Сақан әкесіне Lexus LX 600 сыйлап жатыр. Құдай қаласа. Ең толық комплектацияда. Міне, азамат, міне. Три семерки, әке деген номер, сол кезде алып қойған болатынбыз. Әрқашанда негізі сөзбен емес, іспен деп. Міне, әкешім, анашым, жанына отырыңыздар. Ал, құтты болсын, тек қана жақсылыққа мініңіздер. Және де арнайы Жолдасқан бауырымыз келіп отыр, сол әке деген атты. Жолдасбек Әбдіхан, қошеметтер. Менің әкем ең жақсы адам. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қош көрдік. Алладан кейінгі шеберім, жан әке, жан жүрегім, самғасам, күш қуат демеуім, сүрінсем, тірегім, қалдырмас аязға, ызғарға, алыбым, асқар тауым. Жан әке, қасымда сіз барда арайлы әр таңым, әрқашанда биік көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем, менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем Сақан Жұмабек ең жақсы адам. Шүкір, осындай әкем бар. Көп көп рахмет, асқар тауларымыз құламасын.